Баршаңызға сәлем. Бүгін біз сіздермен біліп жүр арнасында сүйел қайдан пайда болады және одан қалай құтыламыз. Ғаламторда банан қабығынан бастап скотчты қолдануға дейін сүйелден құтылудың әртүрлі әдіс-тәсілдері көрсетілген. Бірақ оның бәрі тиімді көмектесе ме және олар денсаулыққа қауіпті емес пе деген сұраққа жауап беретін боламыз. Каналға тіркеліп өз пікіріңізді жаза кетіңіз. Сіздің қолдауыңыз мен үшін өте маңызды. Сүйел деген не? Сүйел бұл теріге шығатын нәрсе. Ол негізгі терінің үстінде қарағанда ашық немесе күңгірт және дөңгелек не сопақша тәрізді болады. Сүйелдің ішінде ұрық деп аталатын қара дақтар болуы мүмкін. Бұл тығындалған кішігірім қан тамырлары. Сүйел қайдан пайда болады? Сүйел теріге және шырышты қабаттарға әсер етіп, зақымдайтын папиллома вирусы салдарынан туындайды. Мысалы, ауызда және жыныс органдарында. Вирустың 150-ден астам көптеген түрлері бар. Әрқайсысы дененің түрлі бөліктерінде сүйелдің әртүрлі түрлерінің пайда болуына әкеледі. Қарапайым сүйел дененің кез келген бөлігіне шығады, бірақ бәрінен де саусақ, алақанға, тізе және шынтаққа жиі шығады. Себебі бұлар үнемі жарақаттанатын жерлер. Папиллома вирусы тасымалдаушымен тікелей байланыста болған кезде жұғады. Бірақ ол ауруды жұқтырған адаммен өзара қарым-қатынас жасағаннан кейін жабысуы мүмкін. Бұл вирус көбінесе жарақаттанған жерлерге немесе ылғал терілерге жабысады. Алайда қалыпты теріде қорғанысты кепілдендірмейді. Ал инфекциямен сүйелдің пайда болуы 6 айға созылуы мүмкін. Кімдерге жұғуы мүмкін? Қарапайым сүйел балалар мен жастарға, сондай-ақ жұмыс кезінде жиі шикі етпен байланыста болатын адамдарға жұғады. Сондай-ақ экзема, псориаз сияқты созылмалы тері ауруларына шалдыққан адамдар немесе иммунитеттік жүйесі әлсіздерге шығуы мүмкін. Қай уақытта дәрігерге жүгінген жөн? Әрқашан. Дәрігер сіздің теріңіздегі сүйел немесе басқа нәрсе екенін анықтауға көмектеседі. Сондықтан теріде бөртпен бірдеңе шықса және ол ауырса, іріңдеп ісісе, сондай-ақ тез өсіп, қарая бастаса, міндетті түрде дәрігерге көрсетіңіз. Егер ол қарапайым сүйел болса, дәрігер оны криотерапиямен немесе күшті препараттың көмегімен алып тастайды. Криотерапия бұл сұйық азотпен қатыру. Дәрігер сұйық азотты сүйелге жағып 10-20 секундқа қалдырады, ал сүйелдің орны 4-7 күн ішінде жазылады. Бірақ кейде бұл әсіресе балалардыңкін ауыртады. Сүйелді тағы немен алып тастауға болады? Салицил қышқылы сүйелден құтылудың алғашқы құралы. Лосьон май салицил қышқылының жабыстырғышы кез келген дәріханада рецептсіз сатылады. Ал бұл құрал әсер етуі үшін теріні жылы сумен булаңыз. Содан кейін дәрі-дәрмек жағыңыз. Сонымен қатар дәріханаларда әртүрлі тиімділікпен жұмыс істейтін фенол және шөп сығындылары қоспасы бар өнімдер сатылады. Ал халықтық емдеу құралдары көмектесе ме? Халықтық емдер негізінен аңызға негізделген. Ал сүйел кетіп жатса, оны иммундық жүйе жойды ма, әлде үй жағдайында емдер көмектесті ме? Бұны айту қиын. Сүйелді үй жағдайында кетірудің ең танымал құралдары алманың сірке суы, шикі картоп, алоэ вера, апельсин қабығы, түссіз тырнақ лагы, шикі сарымсақ, ұнтақталған банан мен банан қабығы, бақбақ шырыны, сүйел шөп шырыны. Бірақ өкінішке орай олардың тиімділігін растайтын немесе жоққа шығаратын зерттеулер жоқ. Сүйелдің бетіне скотч жабыстырса не болады? Ғалымдар скотчтың сүйел емдеуде қалай жұмыс істейтінін білмейді. Мүмкін оны сүйелге ауа кірмесін деп жабыстыратын шығар. Немесе скотч сүйелдің айналасындағы сау теріні тітіркендіреді және иммундық жүйе жауап беретін қабынуды тудырады. Бірақ бұл тек теория және оған дәлел жоқ.
Егер скотчпен емдеп көрсеңіз келсе, теріге жақсы жабысатын күміс түсті таспаны пайдаланыңыз. Сөйтіп, сүйелдің бетін скотчпен жабыстырыңыз. Кем дегенде 6 күн сонымен жүріңіз. Содан кейін таспаны алып тастап, сүйелді 20 минутқа жылы суда болаңыз. Жылы ваннадан кейін сүйелді кеуектастың көмегімен сүртуге болады. Содан сүйелдің бетін түнде ашық қалдырып, содан кейін таспаны қайтадан қолданыңыз. Егер сүйел кетпесе, онда сіздің жағдайыңызда скотч көмектеспейді. Сондықтан үшінші рет тәжірибе жасаудың қажеті жоқ. Сондай-ақ, егер сізде тері инфекциясы, жара, қант диабеті, қан айналымының бұзылуы, сезімтал тері болса, онда бұл әдісті қолдануға болмайды. Не істеуге болмайды? Сүйелді кесуге болмайды. Себебі оған инфекция түсіріп, жарақаттап алуыңыз мүмкін. Және ақыр соңында сүйелдің орны тыртық болып қалады. Оның үстіне өздігінен кесу сүйелдің таралу қаупін арттырады. Сондықтан сүйелді жарақаттамаған дұрыс. Себебі дәрігер тағайындалмаған кез келген ем аллергия тудыруы мүмкін. Егер тері қызарып, қышыса, ол дәріні қолдануды тоқтатыңыз. Бұл туралы дәрігерге айтқаныңыз жөн. Ал жүкті және бала емізетін әйелдер дәрігердің кеңесуі керек. Себебі жергілікті препараттар тері арқылы қанға сіңіп, бала жолдасының тосқауылы арқылы өтуі немесе сүтке түсуі мүмкін. Бұлардың бәрі балалар үшін қауіпсіз емес. Сүйел өздігінен жоқ болып кетуі мүмкін бе? Иә, мүмкін. Иммундық жүйе жақсы жұмыс істеген сүйел өздігінен жоғалып кетеді. Адамдардың шамамен 20%-ында сүйел 2-3 ай аралығында, ал кейбір науқастарда 2 жыл ішінде жазылады. Сондықтан тек иммунитетті нығайту жеткілікті. Ол үшін дұрыс тамақтанып, спортпен айналысып, жақсы ұйықтау керек. Бұл ең жақсы үй медицинасы. Ал егер сүйел алаңдатпайтын болса, оларды елемеуге болады. Бірақ олар көбейіп, ауыртып жатса, немесе сізге ұнамаса, алдырып тастауға болады. Сүйелден мәңгі құтылуға болады ма? Өкінішке орай, олар қайталанады. Және сүйелдің тағы шығатынын немесе шықпайтынын ешкім білмейді. Келесі пайдалы ақпараттарды жіберіп алмақ үшін каналыма тіркеліп, қолдап кетіңіз.